Біркен ұлттар ұйымның қауіпсіздік кеңесінде Мьянмадағы жағдай талқыға түсті. Жиынға арнайы қылмыстық істерді тергеумен айналысатын олардың қатарында рахинжылықтарға қатысты қылмысты тергейтін арнайы миссияның басшысы төрағалық етті. Мен қылмыстардың жалғасып жатқандығын айтып өткім келеді. Тіпті қазірдің өзінде қалған рахинжылықтардың бір тобы шектеу мен қудалаудан зардап шегіп отыр. 2017 жылғы тамыздан кейін жағдай өзгеріске ұшыраған жоқ. Бұл геноцид бүгінгі дейін жалғасып жатыр. Ол халықаралық қауымдастықтарды жұмыс жасауға шақырды. Себебі ол сот процесі болмайтынына сенімді. Ертеректе Қытай, Боливия мұндай брифинг ұйымдастыруға қарсы шықты. Қытай тарапы Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі өзге елде орын алып жатқан адам құқықтары турасында жағдайға араласпауы тиіс деп мәлімдеме жасады. Ресейдің тұрақты өкілі Василий Небензидің сөзінше, брифингтің ұйымдастырылуын қолдаған елдер қауіпсіздік кеңесінің консенсусына шек келтіріп отыр. Брифингтің ұйымдастырылуын Ұлыбритания, Франция, ақш және мүшелікке тағы 6 ел қолдап дауыс берді. Эфиопия, Экваторлық Гвинея мен Қазақстан дауыс беруден бас тартты. Ракхайн штатындағы әскери қудалау рахинжылықтардың шабуылынан соң орын алған болатын. Ол өткен жылдың тамызында басталды. Мьянмадықтар геноцидтің орын алғандығын мойындағысы келмейді. Олардың сөзінше әскерилер қылмыстық топқа қарсы күресіп жатқан көрінеді. Алайда биылғы жылдың тамызында Біріккен Ұлттар ұйымының арнайы есебі таныстырылған еді. Олардың есептерінде мьянмадықтарды адамзатқа қарсы қылмыс жасады деп айыптап отыр. Сондай-ақ құжатта елге қару сатпау мен санкция жариялау керектігі де айтылған еді. Ресей мен Қытайдың вето жасауға әлі де уақыты бар. Алайда бұл шешім ештеңені өзгерте алмайтын сыңайлы. Американдық полиция CNN жаңалықтар арнасында көрсетілген жарылғыштардың жаппай жөнелтіліп жатқандығы жайлы материалдарды зерттеп жатыр. Ертерек мұндай құрылғыларды миллиардер Джордж Сорос берген. Оларды Демократиялық партия қаржыландырып отыр. Кеңселеріне бомба келген шенділердің қатарында бұрынғы президент Барак Обама мен ақштың бұрынғы мемлекеттік хатшысы Хиллари Клинтон, Нью-Йорк штатындағы губернатор Эндрю Клоумен, Ұлттық Демократиялық партияның басшысы Дебби Вессермен, Шульц және ақштың бас прокуроры Эрик Олдерет. Полиция қызметкерлері барлық құрылғылар трубчатый бомба деп мәлімдеді. Алайда олар қашықтан басқарыла ма, жоқ па, әзірге белгісіз. Жарылғыш заттарды кім жібергендігі де белгісіз болып отыр. Оларды ешкім мойнына алмапты. Ешбір құрылғы іске қосылмай, жан баласы зардап шекпеген. Осы ретте Дональд Трамп Висконсиндегі ралли барысында айыптыларды анықтауға уәде берді. Әрбір ел қимыл мен саяси күш көрсету біздің демократиямызға қайшы келеді. Бірде бір ол күш көрсету арқылы дамымайды. Біздер бұның барлығын жақсы білеміз. Бұларға тосқауыл болу үшін жақсы шара керек. Барлық тараппен жаһанмен үйлесімдікте тату тәтті өмір сүргіміз келеді. Біздер бұны да жасайтын боламыз. Сондай-ақ полиция қызметкерлері бірде бір саясаткер жарылғыш затты алмады, себебі барлық корреспонденция толықтай тексеріліп жатыр деп мәлімдеді. Оқиға жақында орын алатын ақш конгресінің сайлауына дейін орын алып отыр. Ол жиын қарашаның басында ұйымдастырылмақ. Мексиканың жағалауларында уйлы құйылынан келген зардапты тазалап жатыр. Құйын үйлердің шатырын жылып, электр жарығын үзіп, ағаштарды құлатты. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Мен оны көрдім, барлығы жақсы, біздің отбасымыз қобол жібеді, барлығы үрейленді әрине. Біздер ешқаша мұндайды көрген жоқпыз. Уилла Синола штатының солтүстік батысында орнап, оның қуаттылығы үшінші деңгейде болған еді. Бір күн бұрын тынық мұхитында болған кезде қауіптің бесінші деңгейі белгіленген еді. Алайда ол штатқа жақындаған сәтте біраз бәсеңдеген. Бұл соңғы жылдары Мексика жағалауларында орын алып тұрған ең қуатты дауылдың бірі. Оның жылдамдығы сағатына 80 шақырымды құраған еді. Ал Масатлан атты туристердің арасында танымалдыққа ие курортта желдің жылдамдығы 195 шақырымды құрады. Біздің жағдайымыз жақсы. Біздер барлығын жинап алып, барлығы қауіпсіз жерде тұр. Желдің ызыңы күшті болды, ағаштар құлап жатырды. Бұл нағыз сұмдық болды. Уақытылы азамат тарды қауіпсіз жерге көшіру, жағалау мен курорттағы азаматтарды өзге аймаққа жіберу арқылы өлім жітімді алдын алу мүмкін болды. Біздің үйімізде не болып жатырғандығын көру керек. Ол жер қаншалықты жаман екен. Жағалауға орын алған дауыл континенттің орталығына еніп, 2 сағаттан соң басылды. Алайда өңірде әлі күнге дейін жауын шашын толастар емес. Метеорологтар кейбір аудандарда су тасқыны орын алуы мүмкін деген ескертеді.
Гонконг пен Қытайдың материктік бөлігінің жолаушылары жаңа өткел әлемдегі ең ұзын көпірді тамашалауда. Ол 2009 жылдан бері салынып жатыр. Ол Гонконгтың қаржылық орталығы мен Макао ойын бизнесі орталығы және оңтүстік Қытай қаласы Чухайды біріктіреді. Кейбір автобус компаниялары жолаушыларды көпір арқылы тасымалдауда, алайда жүк көліктер мен жеке көліктер жүру үшін арнайы рұқсатнама алулары қажет. Бұл көпір өте жақсы. Ендігі кезекте Гонконг пен Макаоға жету оңайырақ болады. Менің ол жаққа бару жоспарым жоқ еді. Енді Гонконгқа жиірек саяхаттайтын боламын. Меніңше көпірдің басты артықшылығы үш түрлі аймақ. Чухай, Макао мен Гонконг арасындағы байланыс. Бұл көпір бизнес, көлік және мәдениет салаларына көп септігін тигізбек. Сонымен қатар ол жұмысшы тап пен бизнестің алға ілгерілеуін қамтамасыз етеді. Шындығына келгенде, мұнда ұзындығы 55 шақырымды құрайтын бірнеше көпір мен жерасты жолдары бар. Олардың 38 шақырымы көпірлер. Негізгі бөлік ұзындығы шамамен 30 шақырым. Олардың 7 шақырымы жерасты тоннелдермен 23 километр басты көпір және тағы 3 керме көпірлер секциясы бар. Олар кемелердің жүзуіне қажет. Жол уақыты 3 сағаттан 30 минутқа дейін қысқарды. Евроодақта пластиктен жасалған бұйымдарға тыйым салынбақ. 2021 жылға қарай Евроодақта баламасы бар 10 пластикалық бұйымдардың өндірісіне тыйым салуды жоспарлап отыр. Европарламенттің 658 мүшесінің 570-і аталмыш ұсынысты қабыл алды. Тыйым салынғандардың ішінде бір реттік ыдыс, сусындарға арналған құбырша, әуе шарларының таяқшалары мен мақта таяқшалары. Аталмыш шаралар әлемдік мұхитты ластаудан қорғауға бағытталған. Заң шығарушы өкілдерінің сөзінше, мұхиттағы қоқыстың 70% пластиктен жасалған заттар. Бұл жағажайларды, мұхиттарды ластайды, жануарларды өлтіреді, балықтардың асқазанына түсіп, оларды өлтіреді. Сонда пластик біздің ағзамызға түседі. Бұл адамдардың денсаулығына зиян тигізеді. Еуропада бұл бұйымдардың арзан баламалары бар. Сондықтан біз тек жағдайды алмастырудамыз. Сонымен қатар 2025 жылға қарай өндіріс шығарушыларды пластмассалық бөтелкелерді қайта өңдеуге міндеттейді. Қазіргі таңда Еуроодақта жыл сайын 25 миллион тонна пластикалық қалдық шығарады. Олардың 1/4 бөлігін ғана өңдейді. Бұдан өзге Европарламент 2025 жылға қарай әзірше баламасы жоқ тағамдарға арналған пластикалық контейнерлерді қысқартуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар полиэтиленді пакеттердің қолданысын 20%-ға төмендеткісі келеді. Евроодақ билігінің пікірінше, аталмыш шаралар қоршаған ортаға пайдасын тигізеді. Соның көмегімен атмосфераға түсетін көмірқышқыл газының көлемі 3,5 миллион тоннаға қысқарады. Жаңа ережелер Евроодаққа мүше елдердің сәтті келісім сөздерінен кейін ғана күшіне енбек. Келіссөздер бірнеше жылға созылуы мүмкін, себебі барлық елдер пластик өндіруден бас тартуға дайын. Биылғы жылы Сириядағы бидай өнімі соңғы 3 жылдықтағы ең аз болды. Біріккен ұлттар ұйымы азық-түлік және ауыл шаруашылық ұйымының берген ақпарына сәйкес егін көлемі соғыс пен қуаңшылық кесірінен 30%-ға азайған. 2018 жылы елде 1 миллион 200 мың тонна бидай жиналған. Соғысқа дейін орта есеппен 4 миллион 100 мың тонна жиналған. Оның 1,5 миллионы экспортқа кететін болған. Фермерлік алқаптардың қолжетімділігі мен қауіпсіздік жағдайларының жақсаруына қарамастан егін түсімі азаюда. Соғыстың кесірінен фермерлер алқаптарын тастап кетті. Суару жүйелері жойылды. Бұл катастрофа. Жағдайды әлі күнге дейін жалғасып жатқан қуаңшылық ушықтыруда. Фермерлердің сөзінше жер ластанған болыпты. Біріншіден менде қаражат қалмады. Біздер соғыс кесірінен зардап шектік. Енді ешқандай құрылғыларсыз қалдық. Жарылыстар мен соқтығыстың кесірінен ауа мен қоршаған орта ластанды. Бұл фермерлікке де әсер етті. Елдің солтүстігіндегі құнарлы жерлер Даиш жолап алған аудандар қатарында. Бұл террористік топ Ресей мен басқа елдерге рұқсат етілмеген. 2017 жылдан бастап осы жерлерден боевиктерді ығыстыра бастаған. Алайда инфрақұрылымды қайта қалпына келтіруге бірнеше жыл қажет екендігі белгілі.